Сәлеметсің бе, балақай? Бүгінгі сауат ашу пәнінен өтетін тақырыбымыз «Менің отбасым» «О» дыбысы мен әріпі. Бүгінгі сабақта сен оқудың түрлерін буындап оқу, жиі кездесетін сөздерді тұтас оқу, түсініп оқуды үйренесің. Жазу жолын, жоларалық кеңістікті сақтай отырып, әріп элементтерін каллиграфиялық талаптарға сай жазатын боласың. Ал балалар, сиқырлы фигуралар ойынын ойнайық. Фигураларда жазылған сұрақтарға жауап бер. Сонда олардың артында не жасырылғанын білетін боласың. Бірінші сұрақ, дыбысты не істейміз? Дұрыс айтасың, дыбысты біз естейміз және айтамыз. Енді үш бұрыштың ішіндегі сұраққа жауап беріп көрейік. Дауыссыз дыбыстар қандай түспен боялады? Дұрыс айтасың, балақай. Дауыссыз дыбыстар көк түспен боялады. Балалар, әріп дегеніміз не? Дұрыс айтасың, балақай. Әріп дегеніміз дыбыстың таңбасы. Дауысты дыбыстар қандай түспен боялады? Иә, балалар, дауысты дыбыстар қызыл түспен боялады. Жарайсың, барлық сұрақтарға дұрыс жауап берді деген ойдамын. Сонымен, балалар, фигуралардың артында не жасырылған екен? Дұрыс айтасыңдар. Құс. Қане, құс сөзіне дыбыстық талдау жасайық. Қ. Қандай дыбыс? Дұрыс айтасың. Дауыссыз дыбыс. О. Қандай дыбыс? Дұрыс айтасың. Дауысты дыбыс. Қызыл түспен бояймыз. С. Қандай дыбыс? Дұрыс айтасың, С дауыссыз дыбыс, яғни көк түспен бояймыз. Жарайсың, балақай. Келесі тапсырма. Суреттердің орнына атауын қосып оқы. Ал, балалар, қане, бірге оқиық. Мынау бұғы. Мынау ұшақ. Мынау құлақ. Мынау ұлу. Мынау құмыра. Мынау ұн. Жарайсың, балақай. Ол әріпін жазып үйренек. Мұқият тыңда. Үлкен жолдың ортасынан сәл төмен қаламыңды қой. Солдан оңға қарай доғайып, жазу жолының үстіңгі сызығына дейін көлбеу сызық түсіріп, ол сызықты оңға қарай қиғаш үлкен жол ортасына қарай созамыз да, тік төмен көлбеу түзу түсіреміз. Жазу жолының төменгі сызығына жеткен соң, оңға қарай бұрыш саламыз. Жазу жолының үстіңгі сызығын бастыра, солдан оңға қарай белдік саламыз. Жазу жолының үстіңгі сызығына қаламыңды қой. Төмен көлбеу түзу сызып, төменгі сызыққа тигізе ілгек жасап, үстіңгі сызыққа дейін созамыз да, астыңғы үлкен жолдың ортасына дейін көлбеу түзу созып, оңға қарай бұрыштап сызық түсіреміз. Енді жазу жолының төменгі сызығынан сәл төмен, солдан оңға қарай белдік саламыз. Дәптеріңді ашып, менімен бірге О әріпін жаз.
Балақай, сен көркем, әдемі жаза алды деп сенемін. Енді гүл күлтелеріндегі әріптерден сөз құра. Сөздерді оқы және дыбыстық талдау жаса. Бірінші гүл күлтелерінен қандай сөз шығаруға болады? Дұрыс айтасың. Бірінші гүлдің күлтелерінен құлақ сөзі шығады. Ал енді екінші гүл күлтелерінен қандай сөз шығатынын тауып көр. Дұрыс айтасың. Құлын. Сені дұрыс табалы деп сенемін. Енді үшінші гүлдің күлтелерінен қандай сөз шығатынын тап. Үшінші гүлдің күлтелерінен құмыра деген сөз шығады екен. Сен дұрыс табалды деген ойдамын. Жарайсың, балақай. Бүгінгі қонағымыз құстың келесі тапсырмасын орындайық. Қатені тап ойыны. Берілген дыбыстық талдаулардың қай жерінде қате бар екенін тап. Оны қалай түзетер едің? Ал бірінші бұлақ сөзінде қандай қате бар екенін анықта. Иә, балақай, бұлақ сөзінде ы дыбысын дауыссыз қылып қойыпты. Ол дауысты дыбысқа жатады, яғни оны қызыл түспен бояу керек. Ал енді құлын сөзінде қандай қате бар екенін тап. Құлын сөзіндегі «н» дыбысы дауысты емес, дауыссыз дыбыс екен, балалар. Сендер дұрыс тапты деген ойдамын. Балалар, мына сұрақтарға жауап беріп көріңдер, және оларды естеріңде сақтаңдар. Дыбысты не істейміз? Дыбыстар нешеге бөлінеді? О дыбысы қандай дыбыс? Балақай, бүгінгі сабақ сендерге ұнады деп ойлаймын. Келесі кездескенше, сау болыңдар!